Ассалаумағалейкум достар. Бүгін ақпан айының 2-сі 2022 жыл. Естеріңізде болса, туалетный бумагаға, яғни қағазға ешқандай топырақсыз мынандай көшет өсіріп алдым. Қызанақтың көшетін. Енді алдындағы видеода көрсеткендегіндей мынандай құнарлы топырақ талдың арасынан алып келдім. Електен өткізіп, енді осыны мынандай кассетаға, мынандай майда тесіктері бар кассетаға отырғызайын деп жатырмын. Жалпы отырғызып жатырмын. Бұдан үлкен үрейге дұрыс еді негізі, бірақ қазір жылыжайым бос емес, огурцы урожай беріп тұр. Яғни кәр өнім беріп тұр бұл жерде. Сол себепті сидыруға тура кеп тұр. Осындай шағын ғана тесігі бар. Неге кассетаға қондырып, сосын ары қарай тағы да ауыстыратын боламыз. Яғни пикрөкпе жасап. Мінекей мынандай болып өнеді. Тамырларын көрсеңіздер. Осыны алып, мінекей. Әдемі тамыр бар. Осыны мынандай кассетаға топырақ толтырамыз. Құнарлы топырақтан. Сосын мынандай тесіктер істеп алып, осылай жаймен суғарып аламыз. Мен дәрі сумен суғарып алдым. Дитсис деген суды дәріні қосып, бұның ішінде мынандай құрттар болады. Енді әр жерде әр түрлі болады. Бізде мындай құрттар шығып жатады. Мінекей. Мына құрт өліп жатыр уже жайлап. Осының майда түрлері де болады. Осы жеп қояды тамырын. Мына қазір жаңағыдай мына тесіктен шыққан. Қазір мына уже өліп қалыпты уже. Осындай бірен-саран құрттар болады. Соларды өңкей майда шүйде жаңа нелерді, құрт құмырсқаларын бәрін өлтіретін болады ол дәрі. Сөйтіп осылай отырғызып шығамыз. Бұл жерде бір 20 күндей ұстаймыз. Осы кассетада, сосын ары қарай үлкендеу отысқа, яғни қалтаға, немесе стаканчиктерге, немесе бұдан үлкендеу кассетам бар, соған отырғызатын боламыз, пикрөкпе жасап. Бұл енді естеріңізге сала кетейін, бұл ашық алқапқа егілетін қызанақ. Термос дейді, дуга дейді, сондай тәсілмен егетін боламыз. Мына кішкене менің қолым тимей кетті, басқа да жұмыстарым бар. Сол себепті кішкене өсіріп алдым, бойын ұзартып алдым. Бірақ ештеңе алмайды. Қайтып орнына келеді бұлар. Өседі, әдемі болады әлі құдай қаласа. Өстіп ары қарай өсіре береміз, иншалла, Алла қаласа.